Ежелгі әлемнің 7 кереметіне не жатпайды? Мысыр пирамидасы, Зевстің аспалы бағы, Александрия шамшырағы. Біздің заманымызға дейін сақталған жалғыз керемет. Зевс мүсіні, Александрия шамшырағы, Мысыр пирамидасы. Ең үлкен пирамиданы салдырған перғауын. Хеопс, Рашид, Тутанхамон. Пирамиданың қасындағы мүсін қалай аталады? Сфинкс, Насыр, Шалатин.